Барлықтарыңызға сәлем! Бүгін біз жаңа видео түсіреміз. Видеоның аты «Лагерь». Комментарияда «Лагерь» деген видео түсіріңізші деп жазды. Біз бұларды таныс. Ендеше видеомызды бастаймыз. Бұларды таныстырсақ. Бұның аты Сымбат. Бұның аты Ерболат. Бұның аты Арай. Бұның аты Жанел. Ал бұның аты Арыстан. Ал бұның аты Жандос. Ал бұл осы лагерьдің басшысы Гүлдана болады. Бұл апай күніге бұларға келіп, келіп тамақтарын істеп сөйтіп жүреді. Ендеше біз видеомызды бастаймыз. Ал балалар, жаңадан осы лагерьге келдіңдер. Әрқайсылардың ұлдар мен қыздардың, яғни бөлмесі ана мына жақта, ал ұлдардікі ана жақта. Бұл жер өте ойнайтын жер. Барып заттарыңды жайғастыра берсеңдер болады. Жарайды, жарайды. Кеттік. Ұлдардың бөлмесі ана жақта. Кеттік, қыздар. Қыздардікі ана жақта. Маған ұнады. Менің кроватым мынау. Өзіме ұқсаған мынау менің кроватым. Ал мен төбеде жатамын, маған төбеде жатқан ұнайды. Ендеше біз ендеше заттарымызды жайғастырайық, ә? Уф, болды ғой заттарымызды жайғастырып. Мен ободогымды мына жаққа қойып қойдым. Мен бантигімді өз төбеме қойып қойдым. Не үшін сен мынандай сумкаңды төбеге қойып қойдың? Мен сумкамды ешкім алмау керек. Ой, мақтаншақ екенін біліп тұр. Не дедің? Жүз ештеңе. Мен өзімнің осындай басқа тағатын ободочкаға ұқсайды, короче, орамал сияқты осындай қойып қойдым. Ендеше киімдерімізді ауыстырып алайық, иә? Иә, иә. Ұлдар, кеттік, бөлмемізді көрейікші. Маған қара цвет ұнайды. Бәріне ұлдар қара цвет ұнайды. Вау, біздің бөлмеміз әдемі ғой. Иә, иә, айтпа. Кроваттиктерді қара. Неше заттарымызды жайғастырайық, иә? Иә. Уф, жайғастырып болдық ау әйтеуір. Киімдерімізді ауыстырып алайық, иә? Иә. Кеттік. Қыздардың бөлмелерін көріп келейік. Тез-тез киімдерімізді ауыстырып алайықшы, иә? Иә. Кеттік апайға. Осылай бәрі бірге танысып алады. Тамақ ішуге келейік. Жатар келіңдер. Шай ішеміз. О, таңғы ас. У. Ұлдар, сендер осы жерге отырайық, ә? Иә, иә. Кеттік, осы жерге отырайық. Мына жаққа қыздар отырады. Қыздар бір бөлек бір, бір біреулеп емес, бәріміз бір жаққа отырайық, ә? Жоқ, жоқ, жоқ. Ұлдар мен қыздар араласып отырады. Не? Жарайды, өзіңіз отырғансыңыз. Иә, иә. Сен не хатыр? Ал сен не хатыр? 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 Болды. Бәрі араласып отыр. Иә, иә, иә. Ендеше отырып шайларыңды ішіңдер. Жарайды, енді барып бөлмелеріңе бара беріңдер. Қызметшілер жинай салады. Аха. Ту, қыздар, түн болып қапты ғой, ұйықтайтын да кез келіпті. Иә, ұйықтайық. Мен, ойбай, мен осы киіммен ұйықтай беремін, пижама ұқсайды ғой, иә? Да. Хорошо. Менікі үшінші суырма. Мен де осы киіммен ұйықтай беремін. А, қыздар. Ладно. Кәне менің пижамам. Қараңғыдан көре алмай тұрмын. Ту, мынаны кие салайыншы. Хорошо, мен де жаттым. Тащи. Ұлдар, маза қорқынышты деп ойламайсыңдар ма? Қорқып тұрсың ба, не? Ой, қорқып тұрған жоқпын, просто зың деп айтқым келген еді. Иә. Қане, ұйықтайық, ә? Мхм, ұйықтайық бәріміз. Айтпақшы, менің төсегім мынау. Қараңғы жерде жатады екенсің, менікі мынау. Жарайды. Түтін ұнатқан үшін бірінші төсегімді. Ұйықтап қалды ау бәрі. Жарайды. Мен де кеттім. Ұлдар, ұлдар, тұрыңдар тез. Тұрыңдар, таң атты. Мен барып қыздарды оятып келейін. Олар да ұйықтап жатқан шығар. Қыздар! Қыз деген ерте тұрады, тұрыңдар тез. Ой, дұрыс тастады ғой бәрін. Ладно, тұрамыз, тұрамыз, апай. Хорошо. Қыздар, тұрсаңдаршы бұл. А, ой, иә, иә, ұйықтап қалыппыз ғой бәріміз. Тұру керек. Мен бүгін нан сайын кір болып қалыпты. Стиральный машинаға салсам. Шашын тарамайсың ба? Ой, тараймын ғой қазір. Ұйқымды ашып алайын. Так, болды. Керек болса ана тарақтарды ала беріңдер, жүре ма? Иә. Осыны да алайын. Ой, нан. Кір жуғыш машинаға кейін салсам, шашымды тарап алайыншы мен. Ой, хорошо. Ей, тұршы, Сымбат. Ой, неге ерте оятасыңдар, ей? Оятып жатқан біз емес, апай. Хорошо. Бүгін осыны киемін. Мынау түнде не болғанын білмеймін әйтеуір. Жүр, кеттік екеуміз бірге стиральный машинаға сала салайық, ә? Иә, иә. Сен сала берші, пожалуйста. Ұйқымды ашып алайын, шашым тарап. Мынау да менікі ма? Жоқ. Арайымдікі. Мынау тез тарауға жарайды екен. Түгел жарайды, онда стиральный машинаға өзім барып салып көремін. Жарайды, жарайды, сала бер. Ой, қайда анау? А, мында екен. Мына жаққа қыздардікін саламыз. Так. Неге? Өзі де дайын болады. Жүр, күтсем болады. Ана, болды. Так. Үстіп кеуіп тұра берсін, ал мен кеттім. Шашын тарап болдың ба? Иә. Кеттік. Ендеше, иә, иә. Отарды оятайық. Күшті болды, иә? Таңғы ас ішеміз, иә? Таңғы ас болған соң. Бүгін сендерге осы жерде ойнауға рұқсат. Ал бүгін кешке паркке барып ойнаймыз. Ура, парк! Иә, күшті ғой. О, апай бірдеңе айтып жатқан сияқты. Бүгін паркке барамыз дейсіз ба? Иә, иә. О, аттракциондарға. Мен кемеге мінемін. Кемеден қорықпайсың ба? Ұлмыз ғой, несіне қорқамыз? Хорошо. Мен де мінемін. Әрине, одан кім қорқады деп ойлайсыңдар. Өте қорқынышты. Сендер кемеге мінесіңдер ма? Өте қорқынышты. Мен үшін қорқынышты емес. Жарайды, осы жерде ойнауға рұқсат бүгін. Аха, аха, жарайды. Ту, ту, ой. Мына жер қыздарға арналған. Күшті емес пе мына жерде, қара. Пресс жасайтын адам. Хорошо. Ой, апайдың очки түсіп қалыпты. Апай, мынаңыз очкиіңіз түсіп қалыпты. Ойбай. Спасибо. Орыс. Ай, бәрібір. Қара, еще мынандай пресс жасайтын бар. Ал мен не істеймін? Мен білмеймін, өйткені мен консерва тепкенді жақсы көремін. Жарайды, әткеншекпен ойнаймын. Келесі кезек менікі. Ой. Пресс сияқты бірдеңе алу керек еді. Апайға барып көрейінші. Апай, ау, маған орын жоқ ойнайтын. А, қазір жасатамыз, жарай ма? Бір орын. Би. О, мен биді жақсы көремін как раз. О, мына музыкаң прикольный екен. Иә, айтты. Ой, күлмеңдерші енді. Би ғой. Ойбай, мынау қиындап бара жатыр. Иә, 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 қиындайды, қиындайды. А, күшім таусылып бара жатыр. Орындаймын. Қаш. Иә, иә, иә. Қаш, келесі кезек менікі. Қызықтысын ай. Қызықты болсын, кеш батсын. Кеш болды, паркке баратын кез. Ура, ура, ура. Қызық болады. Музыканы өшіре сал. Киімдеріңді киіңдер, паркке барамыз бәріміз. Иә, кеттік, ұлдар. Паркке. Мен кемеге өтемін. Мен тарелкаға. Тарелка мүлдем қорқынышты емес та. Ой, просто сен қорқып отырсың да. Сондықтан мінбейсің. Не, мен қорқынышты емес деп тұрмын ғой. Е, вот қойыңдаршы. Там не үшін өтетіндер ғой. Та мен неге? О, сен киме әдемі екен. Иә, рахмет. Бұны мен дайынмын почти. Мен киім киемін. Осыны киемін. Так, мен осыны киемін. А сосын ұлдар мынаны өшіріп кете салыңдаршы, мына төбедегісін. Иә, иә, иә. Өшіріп кете сал. Не? Ұлдар деп тоже жарайды. Кеттім. Қыздар, барыңдар, киініңдер. Киінейік. Айтпақшы, мен боянып шашымды тараймын. Мен қандай киім киемін? Ана. Әдемі болсын, ашып кетті. Мен мынаны киемін. Ой. Ободочкамды саға қояйын. Сосын келесі кезек бояну менікі ғой, ә? Иә, жарайды. Берем ғой, берем. Достар, осымен біздің лагерь бірінші сериямыз аяқталды. Лайк басып, тіркеліп, подписаться етіп, коммент жазып кетіңіздер. Екінші серияны кейінге қалдырамын. Мүмкін ертең шығарармын. Барлықтарыңызға сау бол.